соңғы кездері дәл осындай тасты интерьерде жиі қолдана бастадық. Өйткені ол ағаш, керамика, металл сынды басқа да материалдармен тамаша үйлеседі. Сондай-ақ бұл тастың сапасы берік, күтімі оңай. Су өткізбейді және жоғары температураға төзімді келеді. Армыстар эфирді мейден кезет бағдарламасы тізгінде мен Жансұлу Дүйсінәлі. Бүгінгі хабарымызда дәл осындай мрамор, гранит және оникс сынды тастардың өндірісіне тоқталатын боламыз. Бүгінде нарықта сұраныстағы материалдар ол мрамор, гранит тастары. Мрамор табиғи тасын ең алғаш ежелгі Грекияда қолдана бастаған. Тарихтан ақ әппақ ескерткіштерді еске алсаңыз, бұл тас бірден есіңізге түседі. Ежелден мраморды өз үйлерінің сыртын ажарландыру үшін байқуатты адамдар ғана қолданған. Бүгінде бұл материалдың құны арзан емес. Мрамордың табиғатта түрлі түсін кездестіруге болады. Ал гранит жер бетіндегі ең қатты тастың бірі. Мраморға қарағанда құрамы тығыз, өңдеуге төзімді келеді. Бұл тастарды өңдеп құрылыс материалы ретінде қолданатын кәсіпорын Нұрсұлтан қаласында орналасқан. 2000-ші жылдары ашылған зауытта бүгінде 80-ге жуық қызметкер бар. Ай сайын компания қуаттылығы 500-600 шаршы метрді құрайды. Кәсіпорын қызметкерлері жыл сайын Италия қаласынан біліктіліктерін арттырып, түрлі тренингтерден өтеді екен. Ендеше өндіріске тоқталайық. Шикізатты кәсіпорын Италия, Испания және Түркиядан әкеледі екен. Ол жақтан төрт бұрышты тастар жапырақ ретінде кесіліп, арнайы қаптармен тасымалданады. Қойманың аумағы 10-12 мың шаршы метрді құрайды. Мұнда қазір мрамор мен граниттен бастап кварцит, оникс, агат тастар жиналып тұр. Кейбірі қымбат шикізат тұтынушының тапсырысына сай жеке тасымалданады екен. Ары қарай шикізаттың сапасы тексеріледі, сосын кара көліктермен өңдеу цехына әкелінеді. Мұндағы басты станок міне, Италиядан әкелінген Бреттон деп аталады. Алдымен бекітілген дизайн құрылғының дисплейіне орнатылады, эскизге сай станок мраморды кесіп шығады. Байқағаныңыздай, кесу кезінде су шашылады, ол тастан шыққан шаңды басу үшін орнатылған. Жалпы мрамор граниттан бүгінде түрлі интерьерлік элементтер жасауға болады. Ол үстелден бастап еден, қабырға, тіпті жуынатын бөлменің барлығын мрамордан қаптауға болады. Ал мынау CNC станогы, бұл да Италиядан әкелінген. Мұнда қатты әрі қалыңдығы 20-50 сантиметр құрайтын тастар кесіледі. Тастағы суреттер мен иірімді кесулер осы құрылғыда орындалады. Ескерткіштер мен тастан баспалдақтар да осы станокта ойылады. Қазір біз қолмен ажарландыру бөліміне келдік. Мұнда шеберлер арнайы кесу құрылғысы арқылы тастардың бетін бір келкі тегістетеді. Ол үшін диске арнайы егеу құм материалы орнатылған екен. Тағы бір айта кететін ақпарат, бұл цехта мынадай арнайы үстелдер орнатылған. Бұл үстелдер 2015 жылы Италиядан алынған екен және ішінде желдеткіш орнатылған. Яғни тегістеу кезінде шыққан шаң тозаңның бәрін осы желдеткіш өзіне тартып алатын осындай үстелдер екен. Иә, мұнда барлық материалдардың беті ажарланады, тегістеледі. Процесс құрылғысыз, 10 шебердің қолымен жүзеге асады. Дайын тастарды тапсырыс берушінің талабына сай жылтыр етуге де болады. Зауыттағы тағы бір теңдесі жоқ құрылғы WaterJet деп аталады. Мұнда судың қатты күшімен тастың бетіне суреттер ойылады. Ары қарай шеберлер қолмен түрлі түсті тастарды кесіп, сол суретті құрастырады. Яғни ешқандай бояу қолданылмайды. Бәрі табиғи деген сөз. Міне осымен құрылысқа қажетті тастар дайын. Сапасы тексерілген соң дайын тастар мынадай шоурумға қойылады. Тұтынушы осы жерден өзіне керегін таңдайды. Зауыт шеберлері сол материалдан интерьер элементтерін жасап береді. Бүгінде отандық зауыт еліміздің сұранысын қамтып отыр. Одан бөлек тастар Ташкентке де экспортталады. 20 жылдық тарихы бар бұл компанияда тастардың 50-ге жуық түрін кездестіруге болады. Тұтынушының талабына сай бұл тастардан құрылыс қаптама материалдары, сондай-ақ интерьер элементтері алынады. Отандық зауыттың тауарлары бүгінде халықаралық нарықта жоғары сұранысқа ие. Сонымен сапалы, қолжетімді, қауіпсіз отандық өнім осылай жасалады.